Ұлық мерекені асыға күткен жамағат, мұнда таңертең сап түзет, айттап келгендерге киіз үй ішінде дастархан жайылған. Аудан әкімі Бауыржан Қанеев жиылған қауымды Құрбан айт мерекесімен құттықтады, маңызына тоқталды. Бұл мереке қайырымдылық жасайтын мереке. Жылма-жыл көптеген азаматтар шын ниетімен өздері құрбан шалып, халқы осындай қайырымдылық жасаған біз баршамызға мәлім. Сонда да бүгінде үлкен шара өтіп жатыр Шалқар елі, мен айтар едім. Қоғамда қай жыл болсын, осындай шарадың алдын қатар жүретін елдің біреуі. Мінекей бүгінде белді мына жігіттердің ұсыныстарымен бір ерекше өткізеді деген жағдайда осындай шара өтіп жатыр. Бұл да елдің бірлігін көрсетіп отырған жағдай. Сондықтан да баршаңызға осы мереке құтты болсын. Жиналған халыққа аудандық Мәтей Қоқанұлы мешітінің бас имамы құрбандық шалудың тәртібі мен маңызын түсіндірді. Бұдан соң шара аудан өнерпаздарының концертіне ұласты. Он екі рин талда өрген базарының кез алыпы сом жібегіндей ақ бүйті. Қазақ күресі, арқан тартыс, асық ату, ләңгі тебу секілді ұлттық спорттық ойындардан ауыл жастары күш сынасты. Ұлық мейрамда Шалқар қаласында бір автобус пен такси жүргізушілері тегін қызмет көрсетті. Азамат Әбілқайыр, Ақтөбе телеарнасы.